армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы, студияда Мирамгүл Салқымбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қаламыздың Пришахтинск ауданында жаңа үлгідегі фронт кеңсе ашылды. Енді сот қызметіне жүгінгісі келген тұрғындар бөлімдер мен кабинеттерді аралап әуреленбейді. Қарағанды облысында келешек кәсіподақ жастары лагері құрылды. Басты мақсат жұмысшы жастардың инновациялық қабілеттерін шыңдап, жаңа технологиялар мен білімге деген қызығушылықтарын арттыру. Трек велоспортынан өткен Азия чемпионатында Қазақстан қыздар құрамасы жасөспірімдер арасынан топ жарып, алтын жүлдені иеленді. Ашық және қолжетімді. Қаламыздың Пришахтинск ауданында жаңа үлгідегі фронт кеңсе ашылды. Енді сот қызметіне жүгінгісі келген тұрғындар бөлімдер мен кабинеттерді аралап әуреленбейді. Жаңа кеңсе жұмысы бір терезе қағидасына негізделген. Заманауи орталықта алғашқы болып, облыстық сот төрағасы, судьялар, адвокаттар мен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері аралап көрді. Фронт кенсе Октябрь ауданының номер 3-ші аудандық сот ғимаратында орналасқан заманауи орталық халық легінің көптігін ескере отыра жобаланған. Мұнда медиатор мен адвокаттар іс құжаттармен танысуға арналған кабинет сондай-ақ ақпараттық орталық бар. Жаңа формат сот жұмысының ашықтығы мен қол жетімділігін қамтамасыз етуге бағытталып отыр. Ал басты міндет сотқа келушілерге барынша қолайлы жағдай жасау. Жарық ғимарат, жақсы ғимарат келген адамның көңілді көтеріледі. Дегенмен судьяларының жұмыс орны бұл жерде емес. Судьяның жұмыс орны, негізгі жұмыс орны сот мәжілісінің залы. Және өзінің жеке кабинеті қағаз жазатындай. Қалғаны бәрі халыққа арналған. Біз ғимараттарды екі бөлікке бөлеміз. Ғимараттардың қызметтік бөлігі бар. Яғни өзіміздің ішкі дүниеміз, кабинеттер, судьялардың қойма, істерді сақтайтын мұрағат дейміз, басқа мәселелер. Қалғаны қоғамдық қолжетімдікте. Ол осында әміре фронт офис, күту залдары, сот мәжілісін залдары. Сондай-ақ виртуалды сот отырысы да жұмыс істейді. Тұрғындар электронды құрылғыларының көмегімен еліміздің кез келген жерінен сот отырыстарына қатысалады. Бұдан бөлек азаматтардың уақыты мен ақшасында үнемдеуге септігін тигізеді. Өткен жылдың қараша айынан бастап облыста 231 іс қаралған. Аталған инновациялық технологиялар тараптардың сотқа келмей-ақ сот отырысын өткізуге мүмкіндік береді. Бұл бас қағылада, не болмаса шетелде жүрген азаматтардың қаражатын үнемдеуге көмегін тигізеді. Сондай-ақ мобильді қосымша арқылы бейнеконференц байланысын орнатуға болады. Ол үшін арнайы бағдарламаны көшіріп алу қажет. Еліміздегі сот жүйесін одан әрі дамыту бойынша 7 басым бағыт ұсынылған болатын. Бұл пилоттық жобалар қоғамның соттарға деген сенімділігін арттыруға бағытталған. Енді ағымдағы жылы облыста үлгілі сот аясына тағы 7 фронт офис ашылады деген жоспарда бар. Әжірқын Сесен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахармызда кезекті мәрте автобус атты жедел алдын алу шарасы өтті. Тексеру барысында 100-ге тарта қоғамдық көлік жүргізушісі тарапынан ереже бұзу фактісі анықталып, жауапқа тартылған. Автобус атты жедел алдын алу шарасы қаламызда ай сайын өткізіліп тұрады. Басты мақсат жолаушы тасымалының қауіпсіздігін қамтамасыз ету мен қызмет сапасын арттыру. Бұл жолғы тексеріс барысында анықталғандай қоғамдық көлік жүргізушілері көбіне жолда келе жатып, ұялы телефонмен сөйлесіп құқық бұзатын көрінеді. Сондай-ақ қауіпсіздік белдігін тақпай көлік тізгіндейтіндер де аз емес. Осы ретте тәртіп сақшылары барлық темір тұлпар иелеріне жол қозғалысы ережелерін қатаң сақтауға кеңес береді. Рейдтік жұмыс атқарулар кезінде жол патрульдік полициялар және Қарағанды қаласының полиция басқармасы, әкімшілік полиция бөлімінің қызметкерлері автобустардың техникалық жағдайын және конструкциясын заңдылығына ерекше назар аударады. Іс-шара шеңберінде Қарағанды қаласының полиция қызметкерлері автопарктерде кездесу өткізеді. Біз қоғамдық көлік және маршруттық такси жүргізушілерін жол жүру ережелерімен бұзбауға, жолаушылармен сыпайы болуға, қырағылық пен ықыласты тантуға шақырамыз. Қарағанды облысында келешек кәсіподақ жастары лагері құрылды. Басты мақсат жұмысшы жастардың инновациялық қабілеттерін шыңдап, жаңа технологиялар мен білімге деген қызығушылықтарын арттыру. Лагер жұмысы барысында бірқатар тренингтер мен пікір алмасу шаралары өтті.
Жастар жылы аясындағы жастарды қолдау бағытындағы шаралардың бірі саналған келешек білім беру лагері түрлі салада еңбек етіп жүрген 100-ден аса адамның басын қосты. Бұл жерге жиналғандар ең алдымен жұмысшы жас азаматтарды толғандыратын мәселелерді көтеріп, ағымдағы жылы атқарылар жұмыстардың жоспарын ой елегінен өткізді. Екі күндік лагер барысында кәсіби мамандардың қатысуымен жаңа жобалар да дүниеге келді. Қарағанды облысындағы жас азаматтар әрқашанда алдыда болуға тырысады. Сондықтан осындай лагерлер, білім беру лагерлері біздің жас азаматтардың азаматтық қоғамдағы дамуына өздерінің көп үлесін қосатын жаңа жобалар мен тың идеялардың бастамасына айналатын орын деп есептейміз. Күн тәртібіндегі сұрақтардың бірі кәсіподақ қозғалысының өткені мен болашағы, бүгінде негізгі қызметімен, яғни еңбек заңнамасының сақталуын бақылаумен айналысады. Жиынға шақыртылған аймағымыздағы кәсіподақ ұйымдарының төрағалары лагер барысында жастардан келген тың әрі өзекті идеяларға қолдау көрсетуге дайын екендіктерін білдірді. Лагер өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. 2019 жыл жастар жылы және осы жастар жылы жаңа бастамамен өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Бағдарлама аясында қатысушылар Теміртау қаласындағы Тұңғыш президент тарихи мәдени орталығына экскурсия жасады. Жастар саясаты мен кәсіподақ ұйымдары басшыларымен кездесіп, зияткерлік және спорттық сайыстар ұйымдастырылды. Және еңбек заңнамасы мен жұмысшылардың құқығы, еңбек дауларын шешу секілді бірнеше тақырыптары бойынша тренингтерге қатысты. Алмас Мұсабеков, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда 200 балаға Гринч мультфильмі тегін көрсетілді. Шара белгілі режиссер Тимур Бекмамбетов пен Асыл бала қоғамдық бірлестігі бірлесіп қолға алған «Вместе теплее» акциясы аясында ұйымдастырылды. Кто-то городе, кто ж ты счастливо живет? Новогодние праздники скоро придут. Облыста 200 бала Гринч мультфильмін Саржайлау кинотеатрында тегін көрді. Көрермен залына балалар үй мен жағдай төмен отбасылардың тәрбиеленушілер және дамуында тежеуі бар балғындар жиналды. «Вместе теплее» республикалық акциясын Асыл бала қоғамдық бірлестігі мен режиссер Тимур Бекмамбетов және қазақстандық режиссер, продюсер, сценаристер бірігіп өткізуде. Игі шараны өңірде облыстық іскер әйелдер қауымдастығы жалғастырды. Бұл шара Қарағандыда облыстық іскер әйелдер қауымдастығының қолдауымен ұйымдастырылды. Осынау игі іске барлық кеңпейілді жандарды атсалысуға шақырамыз, себебі сіздермен бәрі де шуақты. Ұйымдастырушылардың пікірінше, бұл фильмдер балалардың рухани байлығын арттыруға, ой-өрісін дамытуға, өзіндік көзқарасын қалыптастыруға ықпал жасайды. Акцияның барысында отбасылық құндылықтарды бағалау, сондай-ақ аз қамтылған және ата-ананың қамқорлығынсыз қалған балаларға әлеуметтік қолдау мақсаты көзделген. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Трек велоспортынан өткен Азия чемпионатында Қазақстан қыздар құрамасы жасөспірімдер арасынан топ жарып алтын жүлдені иеленді. Ал қола медаль ерлер командасы еншісінде. Құрам сапында қарағандылық спортшылар Роман Василенков пен Эльвира Хамзина болды. Тарихта бірінші рет Қазақстан сайыстың барлық түрінен сынға түсті. Велотректен Азия чемпионатының женімпаздары міне осы. Алайда баспасөз конференцияға Роман Василенков келе алмаған. Ол оқу жаттығу жиындарында көрінеді. Қазақстан құрамасы велододада ересектер мен жасөспірімдер санаты бойынша бақсынады. Айта кету керек, бұл чемпионат рейтингі сипатында ие болды. Яғни олимпиадалық біліктілік кезінде ұпайлар ескерілетін болады. Қыздар құрамында болған Эльвира Хамзина командалық жарыста алтын жүлде, ал топтық ұпай бойынша қола медальмен марапатталды. Спортшы бас жүлде оңайлықпен келмегенін айтады. Әрине, жарыс оңай болмады. Оқу жаттығудың өзі ауыр өтті. Себебі суық күні жаттықтық және топтық жұмыста дайындалуда қиын қатысты. Десе де барлық қиыншылықтарды өткеріп, жеңіс тұғырынан көріндік. Бүгінде Қарағандыдағы велоспорт дәстүрі көптеген 10 жылдықтар бойы сақталып қана қоймай, техникалық спорттың жаңа бағыттарымен бірге сәтті даму үстінде. Қазір велоспорттың өзінде енгізіліп жатқан түрлері өте көп, және әрқайсысында 5-6 бағдарламадан бар, сондықтан да үлкен жаттығуды талап етеді. Халықаралық жарыс Индонезия астанасы Джакартада өткен болатын, енді спортшыларды Германияда өтетін әлем чемпионаты күтіп тұр. Жақсы нәтижеге қол жеткізу үшін көп дайындық қажет.
Айжықын Сисен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқа хоккей клубы жаңа жылдағы алғашқы кездесуін жеңіспен аяқтады. Өз айдынында Югра командасымен күш сынасқан жерлестеріміз 6-0 есебімен басым түсті. Осы нәтижеден соң арқа жігіттері турнирлік кестеде 51 ұпаймен 13-ші орынға орналасты. Кездесудің алғашқы сәттерінен бастап жерлестеріміз белсенділік таныта білді. Ойынның 5-ші минутында бірінші болып арқа жігіттері есеп ашты. Алғашқы шайбаның авторы сарыарқа командасының белді ойыншысы Артур Сарваров атанды. Сондай-ақ бұл кезеңнің аяқталар сәтінде кеншілер командасы тағы да нәтижелі ойын өрнегін көрсетіп, қарсылас команданың қақпасын екінші рет бағындырды. Осылайша таблодағы есеп көрсеткіші 2-0-ге жетті. Жерлестеріміз екінші кезеңді де сәтті бастады. Алдымен Олег Ломако қарсылас ұжымның қақпашысын үшінші мәрте қапы қалдырса, араға бірер минут салған Айрат Зиязов төртінші шайбаны соқты. Екінші кезеңнің аяқталар сәтінде сарыарқа ойыншылары тағы да қарсылас қақпаны бағындырды. Есеп 5-0. Шешуші кезеңде де арқа жігіттері басымдылықты ұстап қала білді. Сарыарқа ойыншысы Кирилл Тамбиев ұтымды шабуыл ұйымдастырып, қонақ команданың қақпасына 6-шы шайбаны соғып, осы ойынның нүктесін қойды. Кездесу 6-0 есебімен жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Ойыннан кейінгі баспасөз отырысында қос ұжымның бапкерлері ойын туралы пікірлерін былай жеткізді. Ойын өте тартысты өтті. Қарсыластарымыздың жақсы дайындықпен келгендігі көрініп тұр. Мойындау керек, бұл ойында біз көп қателікке бой алдырдық. Бірақ сонда да мен өз командама алғысымды жеткіземін. Себебі олар ештеңеге қарамастан аяғына дейін ойнады. Біз енді алдағы кездесулерге дайындалатын боламыз. Бұл жеңіліспен біз тоқтап қалмаймыз. Готовились к этому матчу, сейчас идут. Бұл ойынға біз тыңғылықты дайындалған болатынбыз. Міне соның арқасында жақсы нәтижеге қол жеткіздік. Барлықтарыңызды жеңіспен құттықтаймын. Команда ойыншыларына алғысым шексіз. Жанкүйерлерді әлі талай жеңіспен қуантамыз деп ойлаймын. Бүгінгі таңда жерлестеріміз турнирлік кестеде 13-ші орында тұр. Кеншілер командасының келесі кездесуі 21-ші қаңтарда өтетін болады. Арқа жігіттерінің бұл жолға қарсыласы Рубин хоккей клубы болмақ. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалыңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.